әрбір адамға ақиретті есіне салғың келсе, оны қайтыс болып кеткен адамның жансыз жатқан мәйітіне апарып, суық денесін ұстатып, жуындыруға кіргізіңдер дейді. Мәйіт жууға кіргізіңдер. Ана жердегі әсер, ол сағаттап айтылған уағыздан да әсерлірек та. Одан кейін ғалымдар айтады, кафа бил маути уағизан. Өлім уағызшы ретінде саған жеткілікті дейді. Қандай өлім болсын? Ол анаңның өлімі болуы мүмкін, ол әкеңнің өлімі болуы мүмкін, ол балаңның өлімі болуы мүмкін, ол досыңның өлімі болуы мүмкін, ол көршіңнің, ол бір жаттың өлімі болуы мүмкін. Сен сол өлімнен не алуың керексің? Өзіңе ғибрат ала білу керексің, өйткені сен де мәңгі емессің ғой. Бізде бір ауданда бір бауырымызбен танысып қалдым, намазхан бауырымыз, ықыласы енді жанып тұр екен да. Сөйтіп әңгімеден әңгіме шайдың үстінде сөйлесіп отырсақ, намазға қалай келіп қалдың деген әңгіме болады ғой бізде енді намазхандардың арасында. Қалай намазға келіп қалдыңыз деп. Ана жігіт айтады, ұйықтап отырсам дейді. Менің жаназам шығып жатыр екен дейді. Табыттың үстінде жатырмын, өліп қалғам дейді. Адамдар көп жиналыпты менің жаназама. Табыттың үстінде мен жатырмын, менің төбемде имам, хақ ием, әкем сөйлеп, мені ақтық сапарға шығарып салып жатыр екен дейді. Соқ теріге малынып, сол күні ояндым да, содан бастап ой менде басталды. Міне жаңа айттым ғой, Алла тағала ғапылдықтан оятып жатыр да. Түс арқылы болса да оятып жатыр да. Алхамдулилля, кейін сол жігіт исламға келіп, намазын орнатып, жанып отырды анау Алла Алла деп ше. Алхамдулилля. Бұл да бір үлкен не? Себеп, өлімді еске алып тұру керек. Бізде қазір қоғамда өкінішке орай мынандай пікір бар. Өлімді айта бермеңдер дейді. Өлімді айтпаңдар, жақсылық айтыңдар, жамандық айтпаңдар. Кім айтты сізге өлім жамандық деп? Кім айтты сізге өлім жалған деп? Сонда сіз өлімді айтпа деу арқылы ақиқатты айтпа деп тұрған сияқтысыз ғой. Жалғанды айт бізге. Мына дүние жалған ғой. Жалғанды айта бер, өмір сүр, өмір деп. Біз өмір сүрме деп атқан жоқпыз, өмір сүрейік. Мен де өмір сүріп жатырмын сіз сияқты. Бәріміз өмір сүрейік. Ұзақ ғұмыр берсін Алла тағала бізге. Ұзақ ғұмырымызды жақсылық амалдармен толтыруды нәсіп етсін. Бірақ ол өмір сүру деген ол өлмеу деген сөз емес қой.